Негізі Эльза ханым, көп жағдайда бізде кішкентай балалар көбірек ауырады дейміз ғой. Тамақ ауырады, ауыз қуысы, жаңағы мұрында қандай да бір ақау, құлақта болатын бір жағдайларды көп жағдайда біз кішкентай кездегі балалармен елестетеміз да, енді көбірек кішкентай. Үлкен адамдар қаншалықты жиі келеді сізге? Үлкен кісілер де көп келеді. Біз көбіне балдар, кішкентай балдар ауырған кезде көбіне апармайды дәрігерлерге, да? Үйреніп қалады, өйткені әр сайын жиі ауыра бергеннен кейін үйде емделеді. Бірақ ересек кісілердің де өздерінің көрсеткіштері бар бізге келетін. Біз былай қарасақ, жұмысымызды үш бағытта жұмыс істейміз, да? Мысалы, біріншісі бұл алдын алу, созылмалы аурулардың алдын алуы. Ол көбінесе күзге таман, күздің алдында, сентябрь, октябрьде, сосын көктемде алдын ала. Көбісі мынандай созылмалы тонзиллит, созылмалы өздерінің синуситтерін өздері білет, біздің жиі келіп жүретін ауруларымыз бар тұрақты. Гайморит мысалы, ол елдің бірінде. Иә, гайморит. Иә, солар ол бір бағыт деп айтуға болады, оны ол алдын алу шаралары деп, иә. Екіншіден, бұл сол острый процесстер немесе анау созылмалы аурулардың қайтадан өршіп кеткен кезіндегі келетін нақты ауру, нақты емге келетін кісілер. Мысалы, олдың уақыты 5-7 күнге дейін созылады. Сосын үшінші бағытымыз біздің бұл хирургиялық ем. Мысалы, ауруларға бізде оларында операция жасауға өте көптеген нұсқаулар бар. Оның ең біріншісі, әрине, ең біріншісі мұрын тыныс демалуын мұрын арқылы жөндеу, қайта қалпына келтіру. Оның әр түрлі себептері бар. Ол мұрын пердесінен бастап, мұрын қалқаны бар, өсінділер бар неше түрлі. Сосын жаңағы айтқан синуситтер бар, жан полип сияқты өсінділер бар. Әр түрлі әдістермен және әртүрлі нұсқаулармен біз сондай шараларды жасап жатамыз. Екіншіден, мысалы, синусит кезінде іріңді созылмалы синусит болса, оны біз санациялық операция деп айтамыз. Немесе, мынау созылмалы инфекцияның шоғырланған жерін біз оны ашып, қайтадан оның функциясын жөндеу үшін әдейгі эндоскоп арқылы жасалынатын операциялар бар. Бұның бәрі кішкене инвазивті. Өйткені бұрында, мысалы, көп операцияны сүйекті сындырып жасайтын, басқа көп ашып жасайтын. Біздің қазір мақсатымыз бұл әлем бойынша жасалып жатқан сияқты, мұрның ішінен тек қана өзінің табиғи кішкентай ашылатын жерлері бар, сол соустелер арқылы соны табиғи жолмен бәрін қалпына келтіру. Тек қана мұрын емес, және мұрынның қосалқы қуыстарында вентиляциясын жөндеу. Сосын тағы біздің қазір мынау иіс тезбей қалу, дәмсізбей қалу өте көп. Иә, енді қажеттен байланысты ма, байланысты емес па? Мысалы, көп адамдар қазір үйінде ауырып жатыр. Маған өте көп жазады. Мен басым ауырады, әлі де тиіспеймін, температурам жоқ, жөтелем, құрғау жөтелім кетпейді, немесе тіпті дәмсізбеймін, бір ай болды деген сияқты. Ол шын мәнінде 100% бәрі ковидтан ба? Иә, мысалы, мұрынмен иіс сезбей қалудың несі себептері бұрында болған. Мысалы, адамдарда созылмалы атрофиялық ринит кезінде олар білінбей бірден олардың обонянесі азая бастайды, олар көбіне сезбейді оны. Сосын аллергия кезінде, жедел кезінде де иіс сезбей қалуы мүмкін. Басқа вирус кезде де сезілмей қалуы мүмкін. Сосын полип сияқты өсінділер, мынау мұрынның иіс сезуі, но мұрынның ау орысша айта бер егер ыңғайлы болса. Иә, ең жоғары жағында егер полиптер өссе, оның обонятельная зона деген бар, да, сол жерге полиптер өссе, қайтадан ол жер блокироваться етіп дұрыс естімей қалады, ой, дұрыс обоняние жоғалып кетеді, иә. Ондай бізде
болатын, бірақ өте көп емес, жаппай емес. Қазіргі ковид кезінде жаппай деп айтуға болады. Мысалы, 60%-дан 80%-ға дейін адамдардың сол иіс-сезу қабілеті азайып атыр. Енді қараңыз, оның әрине бұл бір жағынан мұрынды анасмия, гипосмия дейді. Сосын оның басқа да дизосмия деген, кокосмия деген басқа кәдімгі демнің орнына ол басқаша біреулер қанның иісін иіскеп жатады, біреулер темекінің иісін иіскеп, жеркеншек иістері келіп жатады мұрындарына, да? Оның түрлері де өте көп. Ацетон. Ацетон, неше түрлі адамдардың несі, бірақ бұның бәрі извращенный, бұлай айтқанда, обоняние, да? Енді қараңыз, бір жағынан айтатын жағдай, бұл бұндай сезбеушілік адамдар ковидті жеңіл түрмен өтіп атқан түрінің бір белгісі. Өйткені біреулерде 2-3 күнге азаятты, сосын өйткені қараңыз, нау, біз айтып жатық қой, бұл системдық ковид деген системдік ауру деп айтып атырмыз, да? Мысалы, эндотелиге қай жерде S2 рецепторлар бар, да? Соған анау и вирус қосыл керек. Сондай рецептор эндотелиде, мида, да, мидың қабаттарында, немесе бүйректе бар деп айттық. Сол рецепторлар тағыда мына обонятельный зонада бар екен. Сондықтан олар ең бірінші кіре бергенде, ең бірінші коридорда, да, мысалы, біз есті ашамыз, мысалы, бір дыммен, да, түтінмен. Біз коридорға шық, бірінші коридорға барады ғой. Арғы белгілері азая-азая бастайды. Сондықтан мұрын ең бірінші линия ғой, ол ең бірінші соның бәрін өзіне алады. И әр адамды әртүрлі. Мысалы, біреулерде сол рецепторлар көп. Кішкентай балдарда аздау. Сондықтан балдарда да сол иіс-сезудің өзгерістері болып атыр. Бірақ онша олар немесе дұрыс айта алмайды, дұрыс түсіндіре алмайды. Бірақ кейбіреулердің сондай белгілері бар. Бірақ көбінесе үлкен кісілерде болып атыр. Енді ол үшін өте қатты қорқудың қажеті жоқ. Мысалы дегеніміз, әрине ол қайтадан орны қалыптасады. Бірақ бір жарым айдың ішінде. Кейбіреулерде бір-екі үш күн сондай абонениесі бұзылып, қайтадан қалпына келіп атыр. Бірақ көбіне адамдардікі, әлемдегі мәліметтер бойынша, бір айдан бір жарым айға дейін қалпына келеді дейді. Бірақ қалпына келген зат ол 100% қалпына келмеуі мүмкін. Сондықтан, өйткені, қараңыз, оның да бұл рецепторларға нейротоксический эффект оказывает. Сонда, но нейротоксический эффект, он может қайта қалпына келмеуі мүмкін, қайта қалпына келмеуі мүмкін. Сондықтан, біз оның алдында солай бірнеше жарияланғанбыз, жарияладық, не істеу керек, да? Біріншіден, біздің обонятельный анализатор мына мұрыннан басталып, миға дейін барады. Сондықтан мына жол и мидың памяти бар. Что память тренировать, оны мынандай арома масламен иіскеу керек. Күніне 3-4 рет, 2 минуттан әртүрлі иістерді иіскей беру керек. Неше әртүрлі лимон болсын, арома майлар болсын, өзінің жақсы көретін парфюмын болсын, қайта-қайта иіске береді. Сол кезде мынау мидың центральный нервный системадағы соның бәрін воспринимать ететін орталықтар ұйықтамайды, олар қалпына келеді. Сондықтан оны оята беру керек, оята беру керек. Біріншіден. Екіншіден, сосын ол да бұл мәліметтер әртүрлі отыр. Күнде бірінші айтқан бізге, ондай іштеңе керек жоқ бозын нелерінде, да, деректерінде. Іштеңе басқа керек жоқ, ол қалпына келеді. Енді бос айтып атыр, витамины группы Б ішуге болады. Бізде әртүрлі, мысалы, таблеткалар бар, ішінде Б1, Б2, ой, Б6, Б12, бәрі бірге қосылған. Сондай таблеткалар ішуге болады. Сосын біреулер айтады, витамин А-ды мұрынға себуге болады. Бірақ мен ойлаймын, ол да бір ғалымдарын жазғатқан жерлер, бірақ мен онымен онша не согласна, өйткені бізде мұрнымыз, былай қарасаңыз, ішінде шырышты, ішқандай өзгерістер болмайды, ішқандай ісік жоқ.
ол витамин аны ол қалай тамызасын, ол сол бойы там жұтқыншаққа кетіп қалады. Сосын оны тек ішуге болады. Я, мысалы витамин А деген ол шырыштының ылғалдылығына жақсы көмектеседі. Сондықтан одан ешқандай зиян болмайды, бірақ дәл сол анасымияға көмектеседі деп айта алмаймыз. Жақсы, ол иінсезуге байланысты бір жарым айда. Ал дәмсезуге, мысалы, қазір кезінде дәмсезбей қалғандар бар. Ол қанша уақыт аралығында орнына келеді? Дәмсезу, дәмсезбеу, ол мұрын сезбеуіне қарағанда ертерек орын қалпына келеді. Мысалы, қазір бізде байқаватырмыз ғой адамдарды, бізде бірінші рет көріп тұрған зат қой бұл инфекция. Қараңыз, енді бір кісілерде изолировано, біреуінде обоняние, біреуінде вкус, а біреулерінде екеу бірдей, да? А бірақ бір адамдарда бір 20% қайтадан қалпына мұрын иіссезу келіп жатыр, ал дәм естімеу ол одан тезірек. Дәм сезбеу одан тезірек қалпына келеді. Әрине, мынау екеуде сезім мүшелері ғой, да? Біз мысалы оның мынау кіретін кіреберіс жерінен миға дейін баратын жері бәрі таза, ешқандай бізде бөгеттер жоқ. Бізде қазір анализатор соны түсінбей жатыр, мида. Ол центральный анализатор, ол оны қабылдап жатыр, бірақ түсініп тұрған жоқ, не болып жатқан айырмай жатыр істерді, да? Сондықтан ол жаңағы айтқандай обоняние түгіл, ол мынау дәмге де сондай әртүрлі дәмді сондай жаттығу жасай беру керек, қорықпау керек, аз аздан әртүрлі дәмдерді жей беру керек. Дәм сезбесе де жей беру керек, иә? Иә, аз аздан мысалы лимонды қышқылын жеп көру керек. Сосын әркім әртүрлі ғой жақсы көретін заттары, да? Қазір мысалы жеміс жидектер, оның жегенде бәрібір мына мимен жақсы қатынаста болу керек. Өйткені өзімізге өзіміз сигналды дұрыс беруіміз керек. Біз айтпауымыз керек, мен мынаны қазір жеп көремін, бірақ бұның дәмін сезбеймін деп өзіңе өзің айтпау керек. Бізде бәрібір, бізде память бар, да? Біз бәрібір білеміз ана әр ненің, әр істің бізде басымызда сонда не бар уже паттерны. Сондықтан бір жидекті аласың, надо солай өзіңе өзің елестету керек. Мынау менің құлпынайым, әрдайым жеп жүрген. Солай-солай мимен мынау жолды екеуін жаттығуын ары қарай дамыта беру керек. Сол кезде орын қалпына келуге тиісті. Мысалы, дәл қазір ковидпен ауырып жатқандардың басым көпшілігі не оның пневмония, не тұмау, не грипп екенін ажырата алмайды. Осы жерде мен қазір сәлден кейін құрметті оқырмандар, мен комментарийларды жазсам, сұрақтарыңызды қойыласыздар. Біз анықтап айтып берейікші, шынында да қай жағдайда біз оны 100% ковид деп айта аламыз. Өйткені екінің бірі ПЦР өтамайды, ол ауылдық жерде қайдан ПЦР, ол мысал, иә. Екіншіден антителаға тағы да бүкіл Қазақстан тапсыра алмайды. Көп адамдар, бүгін бір жерден оқып қалдым, 80-85% халық пневмония болса да, ковид болса да, тұмау болса да, аллергия болса да үйінде отыр емделген. Нақты дәлелденбеген, бірақ сондай ақпарат оқыдым бүгін Тенгриньюстің өзінен. Түсіндіріп беріңізші, Эльза ханым, қалай адамдар ажырату керек? Бәрінің лейкемиясы емі бір сияқты. Қалай үлкен кісілер тамағының қызарған қызармағанын біле алады? Қалай ол кісі оның вирус екен, инфекция екен, бактериальный екен ажырата алады? Қарапайым тілмен қарапайым қағидалар. Если тіліңіз жетпей жатса қазақша, кейбір мысал білем енді терминдерді, ол қазақша айту ыңғайсыз, кейде аудара алмай жатамыз. Орысша айтсаңызда түсінікті болады деп ойлаймын бәрі. Ләйлә ханым, қараңыз, енді мынау ковид деген инфекциясы бұл вирус болғанымен, респираторлық вирус болғанымен, демек оның кіретін жолы мұрын тамақ арқылы. Сондықтан оны респираторлық деп айтады. Бірақ бұл жүйелі ауру болып тұр, да? Өйткені ол эндотелиді, да? Қан тамырларын, жүректі, өкпені, бауырды, миды, ми жолдарын, перифериялық нервтерге барлық біздің организмнің барлық жүйелеріне зақымданып тұр. Зақым беріп тұр, да? Сондықтан, қараңыз, бірінші
бірінші айырмашылық, бұл мұрын тамақ ауырса да, ол көп күн ауырмайды. Бірақ оның жалпы интоксикациялық симптомтары көп болады. Мысалы, дене температурасының көтерілуі, әлсіздік, қайта-қайта тершендік, бұлшық еттерінің ауыруы, сондай адам деген соның жалпы және жергілікті симптомдарын салыстырсақ, бұның жалпы симптомдары басым келеді. Сосын қараңыз, 80% адамға жуыр жаңаға айтқан иіс сезбеу және дәмнің сезбеу болса, бұл 99% бұл ковид деп айтуға болады. Енді ПЦР жөнінде айтсақ, мысалы да, егер сіз ПЦР-ді жасасаңыз, біз ана жолда айттық, оның дәлелдемелік шамасы өте төмен. Егер сіз ПЦР-ді қан бір жолдармен жасап, егер ол негативті болса, мысалы да, сіз айта алмайсыз, ой, менде ковид жоқ деп. Бәрібір сізде ковид болу мүмкін. Егер ПЦР оң болса, да, позитивтік, онда сіз 100%-ға дейін ковид ауырмен ауырып тұрсыз деген сөз. Сондықтан, әрине, көбіне қазір әсіресе бір жедел ауырбатқан адамдарға сол түрімен, мысалы да, неге кезекте тұрып, үлкенде лабораторияға, зертхана барудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені, қазіргі ең басты ем ол симптоматикалық. Енді ең бірінші жағдай оқшауланды деп жатсыз, ол өте жақсы жаңалық. Өйткені қайта оқшауланған жақсы. Бұл деген бәрібір жауапкершілік қой. Сен мысалы маска кисең, сен өзіңді ғана сақтамайсың. Сен бірінші айтатын жағдай ол сен басқа адамдардың алдында жауапкершілік бересің. Сондықтан киіп жүрген дұрыс. Қайта, егер подозрение болса, оқшауланған дұрыс. Ең біріншісі бәрібір иістезбеу, дәмсіздеу болып тұр ғой. Ол 80%-ға дейін адамдарды қатарына болып тұр. Сосын жаңағы ентігу. Бізде же кәдімгі пневмонияда онда ентігу аз келеді. Да? Мына жерде ең бірінші көбіне адамдар мынандай жөтелі жоқ, да, бірақ көбіне кенеттен ентігуден басталып жатыр. Иә, демде жатады. Иә, сондықтан осы салыстырсаң, мынандай мұрын тамаққа өте қатты әсер етпейді. Оның, ары қарай синуситқа айналуы өте сирек. Кәдімгі вирус. Сосын, аллергияны, мысалы, біз айраймыз десек, аллергия кезінде әрдайым түшкіру болады, көздің қызаруы, көзден су ағып, сосын оның ешқашан дене қызуы көтерілмейді. Сосын көбіне адамдар жылдан жылға осы маусым кезінде өздерінің күндеріне дейін біледі. Мен мынау 15-сіне менде мынандай цветение, гүлдену басталады, сол кезде менде қайтадан басталады деп дәрілерін ала бастайды. Өйткені көптеген адам аллергиясын алдын ала біліп отырады, қашан басталатынын. Сондықтан айыру, мысалы, аллергиямен салыстырсақ, жеңілдеу. Дәл қазір полинокс мен өзімді мазалады, осы июль-август. Көп адамдарда қазір сондай шығар енді. Қазір әрине жаздың ортасынан бастап амброзия өте көп. Мен амброзияның жақында іздеп жүріп тауып алдым, өте көп екен. Амброзия деген ол аллергияны өте қатты шығарады. Оны маған жақында менің бір әріптесім айтып берді, стоматолог Кенжел Луктовна деген, айтады, егер оның түбінен амброзияны алсаң, сол бір түбінен 1000 амброзия өседі екен. Сондай сарняк өте тез өсетін. Сосын кейбір Россияда айтады, сол амброзияны қаладан шығару мүмкін емес. Олар кішкентай даже семесі жерге түссе, ол былай өсіп кетеді екен. Сондықтан бірінші орында амброзия, екінші жусан, да, полынь деп отырсыз. Сосын адуванчик, сосын көптеген нелер, полевица, әртүрлі нелер. Адуванчик әлі до конца біткен жоқ.
сондықтан әрине егер аллергия сол маусымда аллергияның емін кішкене айтайын десем айтайын ба айта ғой қандай шаралар бар ең бірінші да қараңыз егер аллерген сіз аллергеннің қасында тұрсаңыз сізде аллергия болады аллергеннің қасында болмасаңыз сіздің симптомыңыз аз болады сондықтан біріншіден терезенің бәрін жабу керек әрине қазір өте ыстық там бірақ егер сіз терезенің алдынан қарап көруіңізге болады егер сіздің үйдің терезенің алдында өте көп шөптер өсіп тұрса ағаштар өте көп сізге жапқан жөн өйткені сіз түнімен ұйықтамайсыз қайта қайта оны мұрын демалмай қайта қайта түшкіріп бас ауырып сондай симптомдары асқына береді енді ең басты айтқым келген зат мысалы бізде телефонда интернетте қазір яндекста және әртүрлі приложениелер бар да и программалар бар сіз қарайсыз да мысалы цветение астана сізде күнделікті сағат бойынша мәлімет алуға болады сондықтан сіз далаға шығатын уақытты сол кесте бойынша өзіңіз жоспарлауыңызға болады мысалы айтасыз мынау әсіресе өте құрғақ кезде да 12-ден кейін ылғалдылық төмендейді иә 30-35%-ға дейін атмосфераның азайып мынау шаң тозаң көтеріліп сол кішкене жел болса мынау неде пыльцалар бәрі қаланы бойынша бәріне көтеріліп сондықтан сіз мынандай уақытты білуіңіз керек мысалы аса таңертең кезде олардың мынандай шашылу мезгілі кішкене баяу болуы мүмкін сондай уақыттарда енді мынау бет орамалды киіп далаға серуендеп сосын шөп аз жерге тек қана асфальт кезінде жүру бұл бірінші шара екінші шара үйде ана жолы айтқандай әрдайым ылғалдылық болу керек дұрыс ылғалдылық дұрыс температуралық атмосфера болса мұрын жақсы жұмыс жасайды сосын үшіншіден әрине мұрынды әсіресе сіз далаға барған кезде мынау пыльцаның бәрі шашта киімде мұрын кіреберіс жерінде де шаш бар соның ішінде кірпікте қаста мынау денеміздегі шаштарға жабысып қалады мынау пыльцаның бәрі сондықтан далаға шыққанда максимально шашты жинап кішкене орамал шляпа киіп үлкен очки өйткені мына аллерген деген ол көзге де конъюнктива арқылы кіреді үлкен очки киесіз маска киесіз енді не істейсіз ұзақ жүрмейсіз машинаға кіргенде де терезенің бәрін жауып кондиционер қосасыз үйге келгенде кондиционер қосасыз ең бастысы үйге кірген кезде қайтадан мынаның бәрін шешесіз бәрін жуу керек денеңізді обязательно душпен шашты бәрін душпен болды егер үйде терезелеріңіз жабық болса сізге өте көп ем қажеті жоқ бірақ мұрынды әлбетте жуу керек айтылған тұзды суларды ана жолғы айтқандай өте өте қатты тұздыламау керек 0.9 одан астам болса 0.65%-дай қазір изотониялық гипотониялық әртүрлі дайын да ерітінділер бар соларды алып жасауға болады бірақ хроническая ангина өмір ангина болып ауыра береді ангина деген біз айтқандай ана жолы да кішкене айтып өттік хронический тонзиллит деген бар оның да әртүрлі жолдары бар да мысалы компенсаторлық деген мысалы бұл жұтқыншақтың безі өзін өзі алып кішкене көмектеседі біздің денемізге да қорғау функциясын өткізеді бірақ егер де ол өзін өзі қорғамай біздің денемізге зақымдандыратын болса онда ол декомпенсация болады ондай кездерді компенсация болса біз анда санда емдеп оны ремиссиясын ұзартуға тырысамыз әрдайым санациялық жұмыстарды өткіземіз ал декомпенсация болса тек қана хирургия жөтел жиі ларингит фарингит тонзиллит сияқты аурулармен ауырмас үшін не істеу керек менің бір подругам кішкентай кезінен қызына холодильникте су керек
Өте орынды. Бес-алты айын кезінен бастап, мұздай жіберек. Несінде таң қалады, неге сені қызын тамақтап қалады, неге неге деп. Қазір сол қыз үштен асты, мұз жейді ғой. Қысы жазы мұз жейді. Қанша жыл болды сөйтіп жерді? Қанша жыл болды сөйтіп? Үште қызы. Үште қызы. А нешеден бастап? Бес-алты айлығынан. Супер. Өте тамаша мама. Батыр. Өте дұрыс дейді, өйткені сол, ол да жаттығу деп. Жаттығуланады. Біздің шырышты қабылымыз жаттығуланады. На жердегі лимфоидтар бәрі жаттығу жасалынады. Біз кейде сол сөз қайда-қайда жиі тамақтар ауыра беретін адамдарға, біз айтамыз, сондай сумен шайғанда температурасын үнемі азайту керек мұздайға дейін. Әрине, бұл бала, мысалы, 5-6 айдан бастап, ол бір күнде сондай мұзды жеп жүрген жоқ, бастап біртіндеп жасалы жатыр. А біздің организміз үйренеді соған. Ол да бір жаттығудың, шынықтырудың өте жақсы түрі. Мысалы, біз тек қана мына жергілікті иммунитетті ғана көтеріп қоймай, соны тағда обливание жасасақ, әртүрлі контрастный душтан бастап, аяқтан бастап, жоғарғы, сосын баспен қоса, да? Ондай адамдар өте сирек. Олардың рецепторлары үйреніп қалады, олар далаға бір дегеннен шыққанда, мысалы да, олар ауырып қалмайды. Бізде кейбіреулер жалаңаяқ мына жерден ана бөлмеге дейін өтсек, уже деп ауыра бастайды. Бірақ жөтел деген ол өзінен өзі бұл ауру емес. Жөтел деген ол да қорғаныш механизмі. Оның жаңа сіз да өзіңіз айттыңыз, фарингит, танзилит, бронхит, пневмония деген, мысалы жоғары тыныс жолдарынан төменге дейін барлығының бір жерде сбой болып тұр деген сөз. Мұрыннан бастап өкпеге дейін. Сондықтан оның себептері әртүрлі болады. Оны қарау керек. Бірақ жаңа айтқаныңыздай, шынықтыру өте орынды. Кейбір адамдар өзінің дауысының маңқалығынан, яғни гундо кетеп сөйлейді, мұрным келіп тұрады үнемі сөйлегенде. Как будто мұрны ашылмайтын сияқты. Ол неден? Енді қараңыз, мынау біздің, мен кішкене сурет салып қойған едім. Аха. Қараңыз, мен кішкене сурет салып қойдым. Түсіндіру үшін, да? Аха. Қараңыз. Давайте. Мына да, біздің мынау мұрнымыз. Мұрын қуысы, иә? Мынау мұрынның пердесі. Мынау мұрын ішінде үш қалқан бар. Сосын ана жол айттық біз, біздің қосымша қуыстар бар. Лобные, верхняя чертунан гаймровый деп атады, бірақ бұны қазір верхняя чертунан деп айтады. Решетки, лабиринты. Сосын мидың астында тағы бір синус бар, да? Енді қараңыз, бұлың бәрі не үшін керек бізге осы синустардың бәрі? Олар ең бірінші біздің басымыз сүйек қой, да? Осының салмағын азайтады. Өйткені ішінде жел бар. Әрдайым жел кіріп тұру керек. Сосын мына жел кіріп тұрған кезде біз резонаторлық біздің функция бізге дауысты голосообразующий функция есть, резонаторная. Егер нам... Өйткені көрсетесіз ба? Міна. Әдзе. Я, міна. Қараңыз, да, мына пазухаларымыз. Енді қараңыз, егер де мынан ішінде кішкене ісік болса, біз мұрнымыз гундос басталады. Мына жер мұз бөтеліп қалса мұрнымыз, қайтан мұрнымызда арқылы сөйлей бастаймыз. Немесе, мына носоглоткада аденоиды болса, біз мұрын арқылы сөйлей бастаймыз. Сосын мына жерде ана жолы айтқандай, мына миндалиналарымыз үлкен болып гипертрофияланса, біздің дауысымыз дереу өзгереді, аузымызда бір бүгде дене бар сияқты, дауысымыз гнусавость басылады. Сондықтан мен айтатыным, бұл көрдіңіз ба, біздің құлақ, мұрын, тамақ, да, бұл біздің планета сияқты, бұл сондай планета сияқты өзінің гармонично сондай экожүйе, да, сонда бір жерде кішкентай бір өзгеріс болса, оның бәрі сезіледі, бәрі көрінеді, көбіне көрінеді. Соны енді не істеу керек оғанды? Ондай жағдайда, Эльза? Ондай жағдайда көрдіңіз ғой, мен айтқан себептері көп. Ол мұрынның қуысының ішінен бастап, мына қосалқы қуыстарының ішінде, және
назофарингте, мұрның артында, және тамақта. То есть кез келген жерде болуы мүмкін. Сондықтан оны тек қана қарау керек. Оны сізде мұрын арқылы сөйлеп атқаныңыз, мұна себептен сізге мұнаны жасаңыз деп айта алмаймыз. Бірақ жалпы керек. Әрине, жалпы мұрын бәрі жақсы демалу керек. Құрметті оқырмандар, мен қазір комментарийларды қосайын, және де Эльза ханымның парақшасына сіздер жазылыңыздар, директіне жазсаңыздар болады, болмаса Сезім Астана деп аталатын өзінің клиникасына барып, жазылып, көрсетіп, өздеріңіздің, яғни құлақ ауруы болуы мүмкін, мұрын ауруы болуы мүмкін, тамақ ауруы болуы мүмкін, олардың барлығын кейде болады. Мысалы, Эльза, онлайн консультациясыз болмайтын жағдайлар болады. Ондай жағдайда тек қана Эльзаға барынып көріну керек қой деп ойлаймын. Оның үстіне енді сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Эльза ханым қазір біраз сұрақтарға жауап беруге мүмкіндік алады. Жаңа айтып отырмыз ғой, қазір ковидке, ковид, қазір аллергия, қазір екінің бірі ауырып жатыр деп жатырмыз. Бірақ біз үй жағдайында, менің бір таңғалғаным, өткен жылы прямой эфирде кішкентай баланы емдегенде, кішкентай баланың мұрнына аса қатты көп дәріні тамызбауды өтіндіңіз, иә? Көп дәрі тамызба. Одан кейін қандай да мұрын тамағы ауырса, тек қана тұз су мен шайуға ғана рұқсат бердіңіз. Басқа ешқандай вмешательство, яғни араласу қажет жоқ деген сияқты. Қызымда дейді, фарингит дейді, жазылмай тұр дейді. Ажыратып берсеңіз. Кейде мен мысалы өз басым, Эльза, ажырата алмаймын тамақтың қызарып тұрғанын, қызармай тұрғанын. Қазір мына жерде қайтадан көрсетейін, да, фарингиттің не екенін. Қараңыз, бізде мысалы фарингит болса, бізде көбісі мына жерде қызарса, бұны ангина деп айтады. Бұл ангина емес. Мынау жұтқыншақ, бұл қараңыз, оған нагрузкасы үлкен. Неге десеңіз, ол демалатын, және де ауызбен тамақ ішетін, су ішетін жер, да? Постоянно травмируется, былай қарасаң, да? Постоянно әсер етілетін жер. Сондықтан біріншіден диета. Өте острый, өте газированный, өте ыстық, өте салқын. Мынаның бәрі дұрыс пока восстановится, соның бәріне сондай шараларды жасау керек. Бәрі біздің аузымызға баратын зат, бәрі теплый, вяжущий, не раздражающий болу керек. Біріншіден. Екіншіден, мына жер құрғақ болмау керек. Мына жер құрғақ болса, бұл мына жерде біздің шырышымызда кірпікшелер бар. Ол, біз оны көрмейміз, бірақ ол кірпікші әрдайым бұны тазалап, мына ауызға не барады, да, соның бәрі мына асқазан жаққа апарады. Сөйтіп, сол жерде нейтрализация болады, бактерия, вирустың бәрі. Сондықтан екінші жағдай, мына жер әрдайым ылғалды болу керек. Мысалы, біз қазір көп сөйлеп жатқан кезде тамағымыз кеуе бастайды. Сондықтан қайта суды бір жұтым жей-жей мына жерді ылғалдандыра беру керек. Сосын үшіншіден айта беріңіз. Аяқты қысқа-қысқа жауап берсек, Ләлі, сосын үшіншіден бізде адамдар жақсы көреді, мына жерге өте жаман дәрілерді тамыза береді. Мысалы, да, ингалип, парма, сульфаниламина, люголя, нажылған, оны бәрі жаман әсер етеді, оны жасауға болмайды тектен-текке. Тағы сұрақтар? Айгүл Жалғанова, өзім ұйқыдан тұрғанда түс көре беремін дейді, неге дейді? Одан тұрған жастықты қарау бір керек біріншіде. Егер ол жерде пух, перо болса, соған аллергия болу мүмкін. Үйдегі шаң, тозаңға болу мүмкін. Немесе маусымда аллергия болу мүмкін. Әртүрлі? Қарлығаш сұрап жатыр. Ковидтің последствиясы балаларда қандай болуы мүмкін дейді? Балаларда өте қатты последствиялар болып атқан жоқ. Бір әр елдерде Коксаки сияқты мынандай системдік, жүйелік жаман инфекционный нелер болды. Бірақ біздің елде ол түді-түл нормальны асқынулар өте жоқ. Сәлеметсіз бе, мақпал сұрап отыр. Аяғым ауыр 26 апта дейді. Мұрным күшті бітеліп аллергия дейді. Тамағым бітіндірмайды, қандай ем пайдалансам болады дейді. Жаңағыда, егер мұрны өте бітелген кезде гипертониялық растворлармен кішкене мұрның ісігін азайту керек.
сосын изотондык этот ертінділермен қайта-қайта жуа берге болады. Егер де одан қол қоймаса, екінші-үшінші триместрден бастап, флютиказондарды мұрынға ем, неге шашуға болады. Можна, флютиказон можна. Флютиказон, мометазон деген дәрілерді мұрынға шашуға болады. Сосын, егер совсем мұрны қышып болмаған жағдайда, фенистилді бір 5 күнде ішуге болады. Ол, жүктілі әйелдерге ол рұқсатталған. Таңдайымнан тамағыма ірім тамшылап тұрады, содан тамағым қышиды дейді. Емдеу жолын айтсаңыз. Емдеу жолы оны мұрынды қарап, мұрынды жуып, одан анализ алып. Мүмкін, егер ірім ұзақ бойы алып жатса, оны әрине, бұл синуситтің бір түрі, оны обязательно дәрігерге бару керек. Ол өзімен өзі емделмейді. Тамақ іскенді басуға бола ма дейді? Тамақ іскенде басуға бола ма дейді? Болмайды. Бұл біздің халықтардың жасайтыны керосин жағады, қолмен басады. Ондай істеуге болмайды. Өйткені қанға кету мүмкін, ондай жасауға болмайды. Абсцесс болу мүмкін. Ешқандай ондай шараларды үйде жасау, ол ана жолға айтқандай, ол 18-ші ғасыр. Ондай іс жасамаңыз. Қазір емдейтін шаралар бар, дәрігерге барыңыз. Ардақ сұрайды, тамағымда бір ағзат бар, қалай құтылсам болады дейді. Ну, ағза, оның ана жолы айттық, біз оның жаман иістері болады. Ол тонзиллолит, анау камни, тонзиллогенный камни, детрит деп айталады. Оны бізде жуамыз оны аппаратпен, немесе әртүрлі канюлялармен, дәрмен. Үй жағдайында оны өзіміз жуамаймыз ғой? Өзі жуамай. Өйткені анау миндалинаның ішіне кіріп жуу керек. Оны кіріп жүрегін өзі травмировать ете алмайды. Біз әр лакунаға кіріп жуамыз оның бәрін. Әдеге антисептиктермен. Антибиотик емес, антисептиктермен. Мұздай ішсем басым ауырады дейді. Ну, ол рефлекторный заттар. Оны бір күнде әрине ішпеу керек. Бірақ мен бәріне мұздай су ішіп отқан жоқпын. Сіздің ерекшелігіңіз сонда ішпеңіз. Ұлымның құлағы тез-тез ірім жинала береді дейді. Себебі не дейді? Ұлымның құлағына ірім жинала береді. Ірім жинала береді деген бұл өте қорқитын зат. Оны лор дәрігерге барып емдеу керек. Ол қайта-қайта асқына берсе, ол бір күні әртүрлі асқынулар миға бару мүмкін. Ол өте жаман нәрсе. Оны немесе хирургиялық түрмен бәрі жақсы емделеді қазір. Құлақтың қабынулары жақсы емделіп жатыр. Әсіресе ортаңғы құлақтың әртүрлі патологиялары жөнделеді. Кейде демжетпей қалады, тамағына дейді, отдышка болады дейді. Кейде демжетпей қалады дейді, отдышка болады дейді. Тамақтан ба? Кеуденен? Иә. Тамақ ауа жеп жетпей қалады дейді. Қараңыз, көбінесе адамдар мұрынмен дұрыс демалмағанды мына жерде отдышка деп ойлайды. Көбіне. Егер мұрын жақсы демалса, онда бізде мына жерде лордың патологиясы өте сирек. Сондықтан мына жерде пульмонологқа көрсету керек. Ол немесе обструктивный бронхит болуы керек, немесе астма болуы мүмкін, немесе ковидтің түрі болуы мүмкін. Сондықтан оған пульмонолог немесе терапевт қажет. Лорға бардым, флюконазол және сопрастин назначтеді фарингитке қарсы дейді. Қаншалықты дұрыс дейді. Ну, мен фарингиттің түрлері көп қой. Ол противогрипковыйды неге жасалған мен білмеймін. Сондықтан мен айта алмаймын, біреуге қандай ем берсе, әркім ол объективті түрде көрген қой. Мүмкін оның сондай себептері бар шығар ондай дәрілерді беруге. Мен дұрыс емес деп, мен сот емеспін, айта алмаймын ондай затты. Иә, кейде аузымнан жағымсыз иістер шығады дейді. Не істеуге болады? Күнде тісімді жусам ба дейді. Енді қараңыз, егер тісті жуу керек, және тістің арасындағы бүгде денелерді бәрі сосын немен сым сияқты, мынадай әдеге жіппен әрдайым таз біріншіден. Екіншіден, жаңа айтқандай, хронический тонзиллит, тонзиллолит, жаңа козозный пробка, одан өте жаман шығады. Үшіншіден, егер тамақ құрғақ болса, мынадай атрофиялық фарингит, құрғанатын болса, ол да әрдайым. Бізде қараңыз, біздің сілекейіміз көп болу керек.
слекиде лизоцин сияқты ол бактериялардың бәрін жұтып қояды, ол бактерияларға қарсы істейді. Егер бізде құрғақ болса, біздің мынандай қорғаныш механизмдеріміз дұрыс істемейді. Бұл үшінші, да? Төртінші. И бесінші, ол асқазаннан да болуы мүмкін. Кейде асқазаннан да жаман иіс тамаққа келуі мүмкін. Сондықтан стоматологтан кейін лорға бару керек. Сосын лорға кейін гастроэнтеролог. Гастроэнтеролог. Төмен-төмен. Менің қызымның құлағынан ірің ақпайды, бірақ ірің қатып қалған дейді. Енді қатып қалып, басқа ақпаса ол жақсы ғой. Бар, дәрігерге барып көрініп, оны өзіңіз тазаламаңыз. Өйткені сіз одан сайынан жерге зақым келдіріп, қайтадан асқынып кетуі мүмкін. Дәрігерге барыңыз, әдемлеп сізге туалет жасап береді. Егер ортаңғы құлағыңыз бәрі жақсы болса, басқа бармайсыз. Ең болмаса бір рет Бағлан Абдраимов сұрап отыр, жігіттер группасындағы. Антибиотик ішіп, артынан тіс дәрісін ішіп, антибиотик ішіп, артынан дәрісін ішпеп едім дейді. Тамаққа грибок берісті дейді. Бес күн уколын алдым, жазылмады дейді. Енді мен... Бағлан... Енді қарау керек, тамақ дейді, да? Тамақ ауырған, да? Вот смотрите, Эльза, вы сізбен жақсы естіп тұрсыз ба? Иә. Тамақ ауырған. Қараң, Бағлан, көріп тұр ма, мен қазір сол комментарийді тоқтатып қойдым. Бағланның. Или сіз, наверное, уже төмен басында жүрген шығарсыз. Бағлан сұрап отыр, антибиотик іштім дейді, артынан дәрісін ішпеп едім. Возможно, дәрісін деп отырған пробиотик или противогрипповый флюконазол деп еді ғой. Мен бұны бәрін дейді. Бес күн уколын алдым, сонда да жазылмады дейді. Сол не жазылмады? Тамақ жазылмады. Тамақ жазылмаған сияқты. Тамағы. Сол түсініксіз болып тұр. Қараңыз, біз айттық қой, әрқашан ол тек қана антибиотик бір ғана ем емес. Сосын егер, мысалы, бес күн антибиотик ішті дейік, оған противогрипковый дәрі керек емес. Өйткені ол противогрипковый дәрілерде оларда токсично, оларда бауыр арқылы барады. Ол 5 күн үшін ешқашан жасаудың қажеті жоқ. Сосын пробиотиктің ішудің қажеті жоқ. Өйткені просто кисломолочный ішсеңіз бәрі восстановится бірнеше аптаның ішінде. Бәрі ойлайды, бәріне пробиотик ішу керек. Жоқ. А бірақ ол антибиотик ішкенімен өзінің основной проблемасы кетпеген сияқты. Сондықтан бұны дәл дұрыстап түсіну үшін ол қаралу керек қой. Біз білмейміз, қане үшін ішті. Давайте мен былай істейін. Мен Бағланға сіздің нөміріңізді жіберейін өзі. Бағлан нақтылап дұрыстап бір не алсын, иә, консультация алсын. Деген өмірімізді жіберем. Емделмедім. Не емдел? Қандай шағымдар бар? Белгісіз. Иә, мен түсіндіре кетейін, құрметті оқырмандар, бізде желіде Эльза ханым тұр. Эльза ханым Астанадағы ең бір нөмір бірінші дәрігер. Үш клиникасы бар, және де үш клиникасында үнемі операцияда жасайды, өте үнемі көп жағдайда қолы тие бермейді. Қазір бір сағат келген сүрге шығып, сізден сұрақтарыңызға мен жауап беруге, алдында кішкентай балаларға процедураны қалай жасайтынын көрсеткен болатын. Қазір үлкен кісілердің сұрағына жауап беремін деп, қазір мен бір сұрасын арғы жауап беріп отырсам деп отырмын. Сізде ханым, бір сағат өтіп қалды, мен сіздің бір 10 минут уақытыңыз алсам. Менің 3.5 жасар қызымның жақасты мойын лимфа түйіндері үлкен болып ісініп тұрады постоянно дейді. Неге? Бұл шейная лимфоаденопатия ол ондай болмауға тиісті. Бірақ бізде лор органдары кейде сондай созылмалы аурулар болса, болуы мүмкін. Көріну керек. Бағлан жазыпты, флюконазол ішуді ұмытып кеттім деп. Бес күн ішкен антибиотикте Бағлан жаңа Эльза айтты, флюконазол ішудің қажеті жоқ, егер де айран, тұмыс, сондай кисломолочный ішілсе дейді. Давайте Бағланға сіз нөміріңізді берейін. Маруся, тамағым қызарып, ауыра береді. Мұрным кетіп, қандай ем жасаса, тамақ қызарғаны кетеді. Тамақ қызарғанға байланысты өте көп несі. Сұрақтар өте көп. Мен жаңа айтып ой, ол бірінші біздің аузымызға не барады, бәрі тамақ арқылы барады, да? Ол инфекционный агент болуы мүмкін, аллергический агент болу керек, және қышқылды, газированный, сондай специи, бәрі тамақ арқылы өтеді. Сондықтан біріншіден диета ұстау керек. Екіншіден ылғалдандыра беру керек. Егер жергілікті иммунитеттің күші жақсы болса, ол бәрі өзіне қалпына келеді. Егер де адамда созылмалы, әртүрлі синуситі болып, мұрнының артынан
қайта-қайта инфекция келе берсе, немесе танзилиттен әртүрлі постоянно поддержка болса, ол жердегі инфекция, оны лорға барып емделу керек. Мен қазір сіздің клиникаңыздың парақшасын қойып қояйыншы, себебі неге сізді табылмай қалатын адамдарға клиниканың нөмірін қойып қояйыншы. Сезім деп жазса, сезім деп жазса, интернетте біздің парақшамыз бар, сайтымыз бар, өте көп ақпараттар бар, әртүрлі статьялар бізде бар, соны көрге болады, сезім деп аталады. Құлақ жайында көп сұрақ болып жатыр енді. Нөмірімізді сұрап жатқандарда көп. Мен Эджаның жеке нөмірі парақшасында да тұр. Негізі хабарласуға болады ғой деп ойлаймын. Сонымен қатар сезім арқылы. Тамақты қалай жиі ылғалдандыруға болады деген сұрақ. Тек қана сумен. Вот мен қазір бір сағаттың ішінде бір стакан іштім, да? Су ішемін. Қымызда өте тамақ. Да, болады. Бірақ ол ылғалдандырмайды, ол қымыз деген... Құлаққа перде қоюға операция жасалған дейді. 100% дейсті ма дейді? Ай? Не дейді? Құлаққа перде қоюға операция жасалған жағдайда екі жасара ма 100%? Да, егер де қараңызына ортаңғы пердесінен бұрын, мен қазір сізге бір... модельді көрсетейін, тез-тез қараңыз. Көрде ма? Қараңыз. Мына жерде мынау перепонка пердесі, мынау үш сүйекше. Арғарай ішкі құлақ басталады. Егер де мынаны тек қана сілу жасарады. Кейде мынаның орнына протез қояды. Мынау ортаңғы құлақ өте жақсы хирургия түрмен емделеді. Құлағым дыңылдап бітіп қалады, жиі-жиі қалай ашқан болады, перитонит тамызсам бола ма дейді? Жоқ, болмайды. Мен айтқанда, құлақ жиі-жиі бітіп қалатын, ана құлақтағы, егер ол сера үшін болса, оны қайта-қайта тесіп, сіз арғарай итерші бересіз, оны жасалу қажеті жоқ. Сосын көбісі, мысалы, өзінің давлениесі көтеріліп, немесе төмендесе, біз құлақ арқылы соны естейміз. На жердегі мойындағы қан тамырларын, қалай пульсациясын бәрін бізге шулап тұрғандай болады. Сондықтан бұл құлаққа, бұл жағдайда оны құлаққа ешқандай қатысы жоқ. Сондықтан өзіңіздің қан қысымын жөндету керек. Менде инстаграмда өте сұрақтар көп келіп жатыр, қалдырған сұрақтарды да мен оқимын. Тугауқыс қалай емделеді дейді? Тугауқысының түрі көп, оның ортаңғы жаңаға айтып кеткендей, мысалы ортаңғы құлақта болса, ол хирургия жолмен жақсы емделеді. Мына хирургия жолы. Егер мына ішкі құлақтан болса, ол емделмейді, оған тек қана 3-ші, 4-ші, 2-ші дәрежесінде құлақ тугауыз болса, тек қана слуховой аппарат. 2019 жылы ноябрь айында құлағыма операция жасалды, ішіне протез қойылды дейді. Сұрағым, құлағым шыңылдайды, неге? Мен ойлайым, оның құлақтың шыңылдауы әрдайым құлаққа қатысы болмауы мүмкін. Сондықтан біріншіде невропатологқа барып, мойынды қарату керек. Жолдасымның жасы 36-да кішкентай кезінде құлағы ауырған екен дейді. Қазіргі таңда есту қабілеті анда-санда нашарлап тұрады. Бір құлағының пердесі жоқ деп айтты дейді врач. Қазір үлкен жаста гарантия бермеймін жазып кететініне дейді айтып тұрады. Ортаңғы құлақтың проблемасы болса, ол жақсы емделеді хирургия жолымен. Баламның 16 жасар баламның мұрны құстайған дейді. Бұқсарони гайморитин кривление деп береді дейді результат. Емдей алмаймыз дейді. Енді қараңызына, искривленный перегородка, ол жаңа синуситтің себебі көбіне. Сондықтан ол тек қана хирургия жолымен қайтан қалпына келтіреді. Компьютерлі томография әрине жақсы жазылады ол. Өте жақсы жазылады. Балам 3,5 жаста дейді, гландысы үлкен дейді, кішкентуге бола ма дейді? Иә, болады. Егер бала түнде
қорылдап, қайта-қайта демі тоқталып қалса, онда оны азайту керек. Сосын аденоидын да тексеру керек. Егер олар бірге өсет көбіне. Жақсы онда, Ләйлә ханым, рахмет. Рахмет сізге, рахмет. Уақыт бөлгеніңізге рахмет.